Алма, алмұрт, банан, апельсин сияқты жемістер бәрімізге таныс болар. Ал сіз әлемнің басқа шетінде өсетін экзотикалық жемістерді білесіз бе? Ассалаумағалейкум құрметті достар, сіздермен бірге QLive арнасы. Және бүгін сіздердің назарларыңызға сіздер білмейтін экзотикалық жемістер жайлы видеоны ұсынбақпын. Сіздер осы видеоны лайкпен қолдай отырыңыздар. Будданың қолы. Бұл тәтті жеміс Қытайда, Үндістанда және Жапонияда өседі. Цитрусты жемістер қатарына жататын бұл жемісті кейде лимон қабығының орнына қолданады. Қытайда бұл жеміс сәттілік пен ұзақ жасаудың символы іспеттес, ал Жапонияда тұрмыста жағымды хош иіс шығару үшін пайдаланады. Дуриан. Оңтүстік Азияда өсетін бұл жемістің сыртында түгі бар, ал іші жұп-жұмсақ әрі тәтті. Бірақ иісі аса жақсы емес. Сондықтан Сингапурда дурианды қоғамдық орындарда жеуге тыйым салынған. Лонгон. Оның екінші атауы айдаһардың көзі. Шырынды жемісті Қытайда сорпаға, тоқпасарға, қышқыл тағамдарға қосады екен. Сонымен қатар лонгонды Қытай емшілері пациенттеріне жүйкені тынышталдыру үшін ұсынады екен. Мангостан. Мангостан оңтүстік Азияда өсетін жеміс. Малайзиялықтар үшін ең тәтті тоқпасар. Негізі жұмсағын қыстық азық етіп басып қояды екен. Пальмира. Пальмира пальмер пальмасында өседі. Оны Үндістанда, оңтүстік шығыс Азияда және Малайзияда кездестіруге болады. Бір қызығы, оның ішіндегі дәні жұмсақ. Лакума. Бұл оңтүстік америкалық жемісті Перу мен Коста-Рика тұрғындары жақсы көреді. Оны тоқпасармен немесе өзін жеке жей береді. Лакума ұнтағын дәм беруші ретінде қолданады. Маранг. Мына тікенекті қабықтың астында жүзімнің көлеміндей тәтті үлкен дәндер бар. Оны бөлшектеген соң міндетті түрде 1 сағаттың ішінде жеп үлгеруі керек. Себебі тез дәмін жоғалтып, қышқыл тартып кетеді. Джекфрут. Азияның оңтүстік шығысында өсетін бұл жеміс етті әрі ананас секілді талдамалы болады. Бұл жемісті тәтті және ащы тағамдарда да қолданылады екен. Ява алмасы. Бұл Тайвань жемісі алмұртқа ұқсайды екен. Оның өзін былай да жейді, немесе тұнба қайнатады. Тамаринд. Дәмі қышқыл тамаринд Африкада өседі, бірақ көптеген елдерде қолданылады. Мысалы, Үнді және Азия асханаларында көп пайдаланылады. Оның сусынын тек оңтүстік Африкада ғана ішеді екен. Әлбетте осы жеміс-жидектерді жаратқан Алла тағаланың құдіреті өте шексіз. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де комментарияға осы жеміс-жидектердің ішіне қайсысын жеңіз келетінін жазыңыз. Арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған QLive арнасы. Келесі видеода жолыққанша сау болыңыздар.